Жүктіліктің соңғы айларында шарананың мүгедек боп туылатын білген жағдайда дәрігерлер кеңес бергендей, ол баланы алдырып тастау қаншалықты дұрыс? Бүгінгі күні кей кезде, мысалы, кейбір аналар осы жүктілік кезінде өздерінің ішіндегі сәбидің врачтардың доктор айтуы бойынша мүгедек болып туылып қалуы ықтималы күшірек болып тұр. Бірақ дегенмен оның мерзімі 6 айдан болмаса белгілі бір деңгейден өтіп кеткен. Сондықтан мен соны алдырып тастай салсам бұл қандай болады деген сияқты уәж айтып жатады. Оған дәлел ретінде бүгінгі қоғамдағы көптеген мүгедек балдарды, кемтар балдарды мысал келтіріп айтады. Міне пәлен жердегі пәлен балдарды көрсетті. Сондықтан біз ертең бұны асырауға, бағуға қиналып қаламыз ба? Сондықтан алдырып тастасақ қалай болады деген ойды айтып ақылдасып жатады. Енді әрине, біз мұсылман болғаннан кейін Құран Кәрім аяттарына бағынуымыз керек. Құран Кәрімде айтады, Алла Тағала адамды енді әрине жаратты. Оған жанды беретінде Алла, жанды алатында Алла. Алла Тағаланың үкімінсіз пенде өзінің шешімімен қандай да бір адамның жанын алуға құқы жоқ. Сонда жағдайды, енді мүгедек бала, бұл әрине кейбіреулер айтады, бұны Алла Тағаланың маған берген бір жазасы шығар деп. Ал керісінше, біз хадистерді оқитын болсақ, бұл Алла Тағаланың пендеге берген жазасы емес, бұл Алла Тағаланың бір емтиханы сынақ деп қабылдауымыз керек. Сондықтан, егер ананың өміріне қауіп төніп тұрмаса, ондай бала мүгедек болып туатын болса да оны ана осы өмірге келтіруі оған міндетті. Басқаша жағдайда ол кісі күнә істеген болып саналады. Ал енді әрине бұндай жағдайда үлкен сабырлық керек біріншіден. Екінші шыдамдылық керек, төзімділік керек. Енді Алла Тағала айтады ғой, мен жұмаққа баратын аналар сабырлы аналар, шыдамдылық көрсеткен аналар, мейірімді аналар деген хадисті біз оқып жатамыз. Сондықтан енді ана болғаннан кейін ол әрине ерекше мейірімді ана, оны ештеңемен салыстыруға болмайды. Дегенмен де жаңағыдай кейбір пікірлер кейде шайтан азғырды деп айтып жатамыз, кейде басқаша мәселелермен аяқ астынан үзілді кесілді шешім қабылдау бұл еш уақытта да дұрыс болмайды. Сондықтан міндетті түрде дәрігермен ақылдасқан кезлерінде бір ғана мәселе, осы сәбиді жүктілік кезеңінде өмірге келтіру кезінде ананың өміріне тікелей қауіп бар ма, жоқ па деген сұрау керек. Егер өміріне қауіп жоқ дейтін болса, одан кейінгі ары қарап ол мәселені талқылаудың да қажеті жоқ, ол орынсыз болады.